Get why you tripping, get you a ride. Should've looked good in the moonlight. This pussy nigga so bad, my lie, lie. Get why you Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бүгін Рико KZ. Және дейтін жеге, біз бүгін өте керемет баг екінші бөлім түсірдік. Жеге, бұл өте офигетный багтардың бірі десек те болады. Өте керемет багтар, жеге, өте керемет, жасалуы да өте қиынырақ болады. Бұл сондай багтар үшін давайте смело лайк басып отырайық, смело астыға топовый комментарий. Және де осындай багтар тағы да болсын десеңдер, міндетті түрде чатикке плюсик болмаса кез келген комментарийларды жазып кетіңдер, мен барлықтарын оқимын. Және де лайк және лүпіл, жүрекше лүпілдетіп кететін боламын. Лайкты басып, арнамызға подписаться етіліп, жанынан шыққан колокольчикті міндетті түрде баса кетіңдер. Жеге, сондықтан да үшін баса кетсеңдер, менің дәл осындай шығып жатқан багтар немесе неше түрлі видео рубрикалардың жөндері алмайсыңдар. Және бізде стримдер болады, сол стримдерге оң үшін колокольчик баса кетіңдер. Бізде бүгін өте керемет болды, оны істеуіме де 3-4 каткіге көп кетті. Плане тапсам, мотоцикл жоқ, мотоцикл тапсам, анау үшін зонадан да өліп қалдым соның кезінде. Сондықтан еңбекті бағалап, міндетті түрде лайк және де жеке видеоны соңына дейін көрулерін сұранамын. Видео менде просмотр өте аз болып жүр, сондықтан міндетті түрде видеоны соңына дейін көріп, болмаса осы видеоны 2-3 реттен қайталап көріңдерші. Осы сендерден өтініш болып тұр. Менде просмотр өте аз болып жатыр, сондықтан видеоны 2-3 рет қайталап көрсеңдер де арзитындай видео қылып шығаратын боламын. Жеке, міндетті түрде лайктарды басып, комментарий жазып, арнамызға подписаться етіліп отыруды ұмытпаңдар, жеге. Ал все, онда біз видеомызға әрі қарай кеттік, жеге. Так, мінекей, достар, біз келдік. Өзінің сыртына кетіп, өкінішке орай. Олай болып көреміз. Енді өзіміздің ұшатын балымыз келді. Енді ұшатын балық жасап көрейік. Дәл осылай тез мініп кетеміз. Атқа тұрып алайық. Дәл осылай тұрып алайық. Так, нормально. Қазір бізде жан кетіп жатыр, жеге. Өйткені зона, екінші зона басталып кетті бізде. Дәл осылай. Ей, жөні тұрмай жатыр. А, міне, все. Так, өйстіп өйстіп қимылдап тұрамыз, жеге. Қазір көреміз, біз өліп қалмасақ, жеге. Дәл істеп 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 тұрамыз. Келесі зона басталатын болды, жеге, қазір. Аптечкада қолданып өткенбіз. А, все, жеге, міне, бізде ляптар болды. Бізде все болды, орындалды, походу. Қазір көреміз, біз зонадан өлдік десек те болады, жеге. Міне, бізде бірақ челлендж жасалынды. Получилось дейді ғой. Все, біз орындадық. Және біздің багымыз осылай болды, жеге. Міндетті түрде жасап көріңдер, біздің баг өте керемет баг. Және өте керемет баг болды. Оны алатын екенбіз біз. Жоқ, зона туралы өліп екенбіз. Зона сыртында өліп қалдық өзі. Бізден пайда аз, біз 16, 14. Жеги, жеги, өзіміз ұстап алдық. Так, так, негізі өліп қалдық. Қайдан түсіп жатырмыз біз? Жеги, арнамызға подписаться етіліп, жанынан шыққан колокольчикті міндетті түрде басыңдар. Тағы да дәл осындай видеолар шығатын, сендер астыға плюс қойып кетіңдер. Міндетті түрде смело лайк, топовый комментарий, каналымызға подписка және де колокольчик басуды ұмытпаңдар сендер. Сондықтан біздің жаңадан шығып жатқан осындай багтар немесе неше түрлі видео стримзарымды жіберіп алмайсыздар. Так что, жеке, арнамызға подписаться етіліп қойыңдар, колокольчикті басуды ұмытпаңдар. Видео менен бірінші барады, ең бірінші болып көресіңдер ол кезде. Сендермен болған бүгін Давайте Рико KZ. Сау, жеке, барлықтарыңа. Арнамызда кездескенше, давайте, кездескенше. Чао, чао барлықтарыңа.